Окей, кеттік, кеттік. Окей, кеттік, кеттік. Абай болыңдар, қане. Мен өзіме сенімді емеспін, жай ғана. Кеттік, Джису, бірге жүрейік. Не айтып тұрсың? Кімсің сен, әйелің? Бізге соны шынымен сатып алу керек па? Өзімізге арналған жеке заттар ғой. 이불 커버? Қазір шопинг уақыты. Бізге көбірек жастық керек, иә? Сосын астыңғы қабат та бостау сияқты. Маған да бір нәрсе алыңдаршы. Окей, кеттік, алға. Blackpink шопингке қайда барады? Кеттік, кеттік, окей, окей, окей. Үйдің жанындағы жақсы жер. Сеул 1994 жыл. 94 жыл? Бұл жер мен туылғаннан бар екен. Кіре салып қуануда. Сондай сүйкімді. Чион, мыналар сондай сүйкімді. Түрінен маған ұнайды. Үйлеріне керек жабдықтар алуға келді. Blackpink не таңдайды екен? 너랑 젠딩이랑 다니고 Және екеуің таңдаңдар, себебі екеуің бөлме бөлісесіңдер. Мынау не? 어때, 좋지? Біздің диван жасыл ғой, мынау бізге тура келеді. 너가 다 골라. Сондай нәрсені қайдан аламыз? Менде ғой несие карта, кеттік қарайық. Бізге де қарау керек. 주머니. 우리도 잘해야 돼요. Не бұл, жарыс па? Білмедім, білмедім. Біз олардан жақсысын таңдаймыз. Ей, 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 тез, тез, тез. Мынаны қара, қоян. Бірақ қояндар үлкендеу сияқты. Мен бірақ соны алғым келеді. 나는 이거. Үлкен ба? 나는 이거. 나는 이거 이거. 이거. Мен есе мынаны қалаймын. Жылы сияқты. Лисаның стиліндегі әдемі қояндар. Міне, тағы да қояндар. Ей, мыналар да қоян заттар. Қоян заттар әдемі, сүйкімді. 귀엽다. 노란색. Біреулер де әдемі заттарға қарауда. 귀엽다. О не, қара, қызғылт екен. Мына қызғылт сондай әдемі. Мен бұны аламын. Менің көңіл күйім жақсы. Таңдағың келмей ме? Мен бе? 안 올린다. Мен таңдайын ба? 나? Мата жастық, қаптағыш интерьер. Оның сатып алуға баста қызығушылығы болмаған. 너가 다 골라. Мына екеуі ше? Мен бірінші рет келіп тұрмын, мен ештеңе білмеймін. 하겠습니다. 보라. Күлгін? 보라색. Мынау жастық қаптар ма? 베개 커버예요? Біз не істеуіміз керек? Мынау не? Мен үшін бұл тым қиын. 어, 힘들어. Болды, осыны аламын, басқа нәрсе маған керек емес. Құдайым ау, мен неге біреу ақ алуым керек? Неге? Шопинг жасағым келмейді, үйге кетемін. Неге бұл соншама қиын? 너무 너무 힘들다. 너무 Мына бірінші күн сондай қиын. 고통스러운 시간이었어. Шопинг аяқталды. Мен бір нәрсені сындырдым. Қайда ол? Неге? Қанша шықты? Біз әлі төлемедік. 아직 결제 안. 700 доллар, өтініш. Не? Қанша? 700? Төрт есе көп, себебі олар төртеу. Қанша болды? Мүмкін емес. Сіз бізге жеңілдік бересіз бе? 이렇게 많이. Біз көп зат алдық қой. Бірінші қадам. Сүйкімді күлкі. Сіздің кекіліңіз өте әдемі екен. Екінші қадам. Адамға комплимент. Олар үшін биле, биле. Осында ма? Былай ма? Лиса қобалжып тұр. 이렇게. Ана жаққа қарай. Міне, былай істесеңші. Өтініш, оппа. 오빠. Жеңілдік беріңізші. 오빠. Үшінші қадам. Әдемі би. Сүйкімді. Біз әрқайсымызға бір сөмкеден сыйлық береміз. Олар бізге әрқайсымызға сөмкеден сыйлыққа береміз дейді. Не? Иә, сөмкеден сыйлыққа береміз дейді. Қайсысын аламыз? Өте нәзігін аламыз. Көп рахмет. Ұялып тұрған жүректер. Жеңілдік бұл жай жеңілдік емес. Мен де сол картамен төлеймін. Біз бәрін алдық. Мен бұл күнді есімде сақтап қаламын. Кума, анаң үйге оралды. Сенде екі пакет. Сондай ауыр. Кір, кір, біз жамылғы сатып алдық. Сондай ауыр. 너무나 Біз өзіміз тасимыз ба? Кума, анаң үйде. Кума, бөлмеңе бар. Кума бөлменің қайда екенін біледі. Ол біледі ма? Бұл таңғаларлық. Бірінші жамылғыларды төсекке төсеу. 이불 넣는 Жамылғыларды қаптау сондай қиын. Иә. 이렇게 하고 Енді мен осылай істеймін. 들어가서 Ал есе мен ішіне кіремін. Ей! Мен сияқты істесеңші, сол ыңғайлы. Шық ол жерден. 어 이렇게 А, былай, былай екен ғой, былай екен ғой. 아, 다 했다. Мен боп қалдым. 어떻게 한 거예요? Сен қалай істедің? Қалай істедің? 때? 이불이 옆으로 있는 것 같은데? 근데 들어가 볼게. Жоқ, мына жаққа қарай. 짧아요. Жоқ, мына жағына қарай. 옆으로 갔어. Сен Гарри Поттер сияқтысың. 그 디멘토 그거 뭐지? 디멘토. 너 지금 Сен қорқыныштысың. 태영이 무서워. 태영이 진짜. Неге олай? Мен болдым. Мен істей алмаймын. Blackpink бөлмелері қаншалықты өзгерді? Барлық бөлмелер жасалынып болған соң, Blackpink үйі аяқ астынан шулы болып кетті. 왜? 아 Мен, мен, мен. Қасық қайда? Пісіру? Пісіру ме? 조금 더 해. Күтпеген жағдай. Blackpink еңбек етуде. 와 진짜 큰일 날 뻔했다. Бір сағат алдын. Біз енді мында көшіп келген соң көршілерге бір нәрсе тарату керек. 떡 돌렸어. Біз бұрын көшкен кезде көршілерге күрішті бәліш тарататынбыз. 와서 막 줬었어. Баяғыда күрішті бәліш болған. Күрішті бәліш? 이사할 때 Иә, күрішті бәліштер ғой. Сироттоп. А, тура сироттоп сияқты ма? 올리게? 떡을 Неге оның орнына заманауи бір нәрсе сыйламасқа? Онда макарон жасасақ ше? Макарон ба? Шын ба? Сен тамақ дайындай білесің бе? 이제 이사 왔어. Біз осында көшіп келген соң көршілерді сыйлау мақсатында бір заманауи нәрсе сыйлағым келді. Бізге уайымдауға себеп табылды. 돌려보자 해서. Ким Дженни! Ким Дженни! Не болды? Сен сондай әдемісің. Сен заңсыздық полициясына ұқсайсың. Рөлге кіріп кетті. Екі рет шапалақ соқсам, қане, тұра тұр. 너무 안 밝아 잠깐만. Әдемілеп тұрып оған алжапқыш тағады. Қалай, мен аспазға ұқсаймын ба? Сен Гордон Рамзинге ұқсайсың. Жақсы ат бердіңдер. Дженди Рамзи, Дженди ғажайып. Мен енді Джендик Рамзимін. Бүгінгі бас аспаз Джендик Рамзи. Ал кеттік, макарон пісірейік. Макаронды бастаймыз. Макаронды бастаймыз. Джендик Рамзи және балалары. Мен бастаймын. 일단 Иә, аспаз. Қатты уайымдауда. Бұл миндальды ұн. 가루예요. 아 우와. Миндальды ұн? 아가? 아가? 아가예요. Бұл біздің балалар ғой. 아몬드 파우더랑 Миндальды ұн мен қантты ұн. Бұндан тым алыста ғой. 분당 멀잖아. Иә, дұрыс айтасың, ол тым алыста. 근데 여기 Енді біз бұны елгезер арқылы 이거를 өткіземіз. 채를 칠 Мынау 거예요. біздің оператор. Енді қандай елгезер аламыз? 칠 거예요. Чиын, енді оны ұрсаңшы. Біздің шеф повар оны көзбен ескертіп жатыр. Джису, болды, тоқтат. Бізге басқа араластыратын ыдыс керек. Бізге үлкен араластырғыш, керемет араластырғыш керек. Ей, бізде басқасы бар ғой. Мынау ма? Мен таптым. Мынау бола ма? Иә, болады, бере бер. Біз қазір миндальды ұнды қосайын деп жатырмыз. Сен бұны қалай істейсің? Былай, сен оны қолмен араластырсаң да болады. 이걸로 해줘야 되는데 손으로. Бізде қолғап бар ма, әлде жоқ па? 눈 온다 눈. Жусу ұнды иелеп жатқанда, біз безе жасауымыз қажет. Безе. Жусуды тоқтату мүмкін емес. Тек қана жұмыртқаның ағын қосу керек. Ешқандай сарысы болмау 이거를 керек. 해야 되는 거야. 아. Ол өте жақсы істеп жатыр. 근데 그럼 이거 먹어. 제 Мен 손은 қолымды жудым. 어떻게 어떻게? 어 지금. 빨리 해. 4 дана болу керек. О, сен шынымен де кереметсің. Мастер. 아니야 아니었어. О, жоқ. 어, no. Жоқ, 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 тұра тұр, тұра тұр. 어, no, no, no. Жоқ, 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 тұра тұр, тыныш. Шұғыл шаруа. Маған қасық беріңдер, қасық. 숟가락으로 퍼. Дайын ба, ана жерде және біреу қалды. Сен оларды шығарып алу керексің. Бір тамшы ғой, бәрі жақсы. Мен мына макарондарға ат ойлап таптым. Blackpink макарондары. 마카롱. А, қолдан жасалған вареники? Автоматқа қол жеткізе алмай жүрсің ба? 좋아 좋아 좋아. Керемет, маған бәрі ұнап тұр. 머랭을 만들 건데. Сен безе үшін жауаптысың. of 머랭. Мен қатты қобалжып тұрмын. Мен дайындайын деп жатырмын ба? Менің қолымнан келер ме екен? 머랭을 쳐. Мен бұндай нәрсе істеу керек екенімді білмеппін. 몰랐어요. 그리고 Сосын, Лиса, сен Роза безе жасап жатқанда, 만드는 동안 сен ақырындап бояу қоса бересің үш реттен. 천천히 넣어줘야 돼. 다 한 번에. Сен бәрін бірден қосып тастама. Мен бастасам бәрі жаман болып қалса ше? Бәрі жақсы болады. Міне, мен осылай істей берейін ба? Саған жылдамдығын ауыстыру керек. Мынау жеткілікті ме? Жарайсың. Oh, you're good. 좀 넣어 리사야. Толқындарға ұқсайды. Мә, саған түсі өзгеріп жатыр. 계속 차근차근. Осыдан кейін қантты қоса берсең болады. Сен бәрін жақсы істеп жатырсың. Менде өте керемет көмекші. Барлығы шеф повардың арқасында жақсы орындап жатыр. Бірінші пісірілім мәселесіз өтіп жатыр. Мә, саған мынаның түсіне қарашы. Керемет қызғылт түске боялып жатыр. Өте әдемі түс. Сен жарайсың. Роза, сен өте кереметсің. 어, 뭐야 뭐야 뭐야. Егер ол осындай болса, ол өте жақсы. 어, 딱인 것 같은데. Меніңше, бұл өте керемет. 다음은 Енді біз мизені алып бөлек араластыруымыз керек. 여기다가 이제 Сондай әдемі түс, тура цемент араластырып жатқан сияқтысың. Миземен бірге араластырамыз, 머랭을 섞어 섞어. жақсылап араластырамыз. Түсі шынымен де өте әдемі. Мынау не өзі? 여기 뭐야? Сен жеңіңді құртып алдың, тұра тұр. 힘 줘봐. Дженни мен Джисудың махаббаты. Арқадан құшақтау, құдай. Романтикалық арманды сенімен орындағаныма сене алар емеспін. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. 자연스럽게. Бұл оңай, міне былай. 자, 이 오. 정도면 돼. Мынау жеткілікті. 이 정도면 돼. Макаронға арналған қамыр дайын болды. Әдемі сұлулық. Мен бастаймын. 네. 채영아 이거. Чүйін, сен де істей бер. Жеткілікті. Шын көңілмен істеуде. 15 минут. 어, 다 된 거예요? Дайын болып қалды ма? Иә. Вау. Мынау не өзі? Мыналар мінсіз, екі түсті. Blackpink стиліндегі макарондар. 투톤. 마카롱. Екі түсті макарондар. Blackpink стиліндегі. Қара және қызғылт. Құлпынай және шоколад. Екі түрлі дәм. Макарондарын қаптады, жұмыс аяқталды. Біз енді оларды тарата берсек болады. Blackpink үйінің алдында күн батты. Түнде бұл жерде романтика көбірек. Сендер дайынсыңдар ма? Мен дайынмын. 어쨌든 이웃들에게 Біз көршілерімізге күшті тоқаш берудің орнына біз оларға өзіміздің макарондарды береміз. Біз онымен бәрімен бөлісеміз. Біз қазір пирожки берейін деп жатырмыз. Дала суық, иә. Біз Хонденің көшесінде жүрмегелі көп болды. 이게 됐어. Иә, дұрыс айтасың. Мен сондай қобалжып тұрмын. Біздің үй сондай әдемі. Бізде демалуға да уақыт болған жоқ. Суық және қызық. Сондай суық. Қане, мына жаққа қарап барайық. Суық. Мында сонша адамдар көп. Хонденің көшесінде адамдар әрқашан көп. Адамдар ұзын күртеше киеді. Blackpink және Хонде. Біз Хонденің көшесінде жүрміз. Не, біз мұнда кірмейміз ба? Ал мына жаққа ше? Мында? Бұл Хонде. Сен сондай сұлусың. Лиса өте қуанышты. Неге сонша сендер бақыттысыңдар, а? Бұл Хонде, Хонде. Мен ұялып тұрмын. Мен сондай қуаныштымын, өте бақытты. Мында, мында. Неге бұлар сонша қуанышты? Пиццаның иісі шығып тұр. Неге олар сонша қатты қобалжып тұр? Кешіресіздер, олар жай ғана қуанышты. Мен мына кафеге кіргім кеп тұр. Сәлеметсіздер ме? Мында, мында. Біз бүгін ғана көрші үйге көшіп келдік. Көрші үйге ме? Иә, мына екі үй алдын. Иә, қастарыңызға көшіп келдік. Сіздер үшін мына пирогты дайындадық. Біз сіздің көршіңіз, көрші болып тұрамыз. Көп рахмет, тату тәтті болайық. Біз жиі-жиі кездесетін боламыз. Біз жиі кеп тұратын боламыз. Келесі көршілер Blackpink жиі кеп тұратын жер. Сәлеметсіздер ме? Біз жаңа ғана көшіп келдік. Біз бұнда жиі кеп тұратын боламыз. Мен сіздерді трен кездеріңізден көретінмін. Біз сіздерге мынаны беруге келдік. Біз енді бұл жерге бұрынғыдан да көбірек келетін боламыз. Көп рахмет. Сау болыңыздар. Жақсы, мына жерде және автотұрақ бар. Мүмкін енді бұрылыстағы кафеге барамыз. Бізге мына жаққа бару керек емес пе? Мына жаққа барайық. Әйтпесе директор бізге ашуланады. Біз енді ғана көшіп келдік. Бұл жерге біз аралауға келсек болады. Қане, оларға пирогтардан берсеңші, біз бұл жерге алдындары да кеп тұрушы едік. Біз енді ғана көшіп келдік. Енді біз бұл жерге және де көп кеп тұратын боламыз. Көп рахмет. Жұмысшыларыңызбен бөлісіңіз. Рахмет, рахмет. Енді қайда? Мында барамыз. Сен қателесіп тұрсың ғой. Тезірек, бәрің былайынан тұрыңдар. Неге полиция білмейді? Мынау тағы қандай ән? 경찰도 몰라 불붙은 내 심장이 더 부어라 너는 기름 Kissing well I listen I know but I miss him 중독을 넘어서 네 사랑은 crack 내 심장의 색깔은 black. Саған ұнай ма? Иә. Не сезінесің? Бәрі жақсы. Айтшы, Хондайның көшелері өте әдемі ғой, иә? Жайбарақат көшеде жүрміз. Стажер болып жүрген кездерім есіме түсіп кетті. Тренинг кезімде дебют жасағанша сонша асығып едім. 되게 재밌었어요. Барлығы 오랜만에 тура бұрынғы кездегідей өте әдемі болды. 그렇게 자유롭게 Мен есіме 다니는 түсіре алмай тұрмын. Соңғы рет қай уақытта жайбарақат жүріп едім. Қаншама жылдар өтті. 이렇게 다닌 것 같은데 Иә, солай. Біз негізі бір жерге шыққан кезде, менеджерлерін алып шығасыңдар ма? Иә. Қане, енді рамен жейік. Ал қалай көтерілеміз? Білмеймін. Мында, мында. Мен тамақтанғым кеп тұр. Мына жерде сондай тәтті дайындайды. Сәлеметсіз бе? Мынаны Сынри оппаға беріңізші. Жарайды. Big Bang тобындағы Сынридің лағманханасы. Біз енді көршіміз. Көп рахмет. Және мыналарды да, мына макарондарды біз өз қолымызбен істедік. Және мыналарды да біз бұларды таратып жатырмыз. Камераны мында қой. Мына жерде сондай қызық. Біз Хондені аралап жүрміз. Мына жерде тәтті сияқты. Мен сондай қарным ашты. Жауап бере аласыз ба? Сынри қоңырау шалып жатыр. Сәлеметсіз бе? Мында бер, қарама-қайшы жаққа қарай. Біз қазір осындамыз. Оппа, сен қайдасың? Иә, біз мұнда тамақтануға келіп отырмыз. Неге сіздерде мұнда камера көп? Біз реалити шоу түсіріп жатырмыз. Шын ба? Лиса, сөйле. Жарайды. Лиса, сендер онда көбірек сөйлеулерің керексіңдер. Жарайды, мен тырысатын боламын. Дженни, сүйкімді болудың қажеті жоқ. Сен не айттың? Оппа, мен сені естіп тұрған жоқпын, мына жерде байланыс нашар. Мен Шанхайдамын. Рас па? Шанхай. Оппа, мына пирогты біз осында тастап кетеміз. Жегін, жарай ма? Ас болсын сендерге. Рахмет, біз жақсы тамақтанатын боламыз. Жақсы, Blackpink, сәттілік. Көп рахмет. Сау бол. Мынау не? Мынау 3-1. Тамақ үшін көп рахмет. Өте дәмді көрінеді. Қасықта жұмыртқа бар. Rich and poor and young, 10 people from the real shores. They play between the glowing sands below. In the ash Біз бірінші рет қанша уақыттан бері осылай аралап жатырмыз. Иә, бірінші рет, бұл өте қызық. Сондай бір түрлі барлық уақытымызды осылай өткізіп жатқанымыз. Иә, біз абай болуымыз керек. Біз Хондайда жиі болып тұрамыз. Бірақ біз бұны тығылып істейміз, маскамен. Көп уақыт өтті. Дебюттен кейін бірінші рет маскасыз көшеде жүрміз. Ол уақыттан бері біраз нәрселер өзгерді қазір. Тренд кезімізде аралағанымыздан кейін. Иә, өте қызық болды. each and every Blackpink үйіндегі бірінші түн. Бүгінгі күн өте ұзақ болды. Біз көшіп болдық. 우리 진짜 다 들어가. Қайырлы түн, қайырлы түн бәріңе. Есікті жабайын ба? Қайырлы түн. Меніңше бүгін мен ерте ұйықтайтын сияқтымын. Қайырлы түн. Йоу, көрші бөлмеде мемберлер. Сендер тыныш қана ұйықтай аламын деп ойладыңдар ма? Олай болмайды. Мен камера ұйықтап жатыр деп ойлаппын. Сіз ұйықтамағансыз ба? 안 졸려요? Міне ақыры түн келді. Blackpink үйінде. 이미 잠들어 Сіз ұйықтап қалдыңыз ғой, ә? А, ұйықтамадыңыз ба? Лиса камерамен сөйлесуге тырысып жатыр. Қарамаңыздар. Төсегің ойлағандай жұмсақ емес пе екен? Қайталап көрейін. 거실 Істедің бе? Жоқ. Камера, сен шынымен жақсы жұмыс істеп жатырсың. 이거 뜯을까? Мүмкін мында қоярмын. Сен шынымен жақсы жұмыс істеп жатырсың. Мен ұйықтайын деп жатырмын. Ал сен ше? Мен ұйқым кеп жатыр. Онда ұйықта. 옛날에 2층 침대 Екі қабатты кроватта ұйықтағаннан кейінгі осы бірінші рет, иә? 과연 제가 라리사와 Иә, мен Лисамен бірге жата алар ма екем? Бізге қауіпті болмай ма екен, ә? 일어났는데 Мен 라리사가 제 ұйқымнан 위에 тұрғанда 있을 것 Лиса менің үстімде болатын сияқты. 같은데 라리사가 제 위에 있을 것 같아. Қытығым кеп тұр. 느낌이 Міне 없지 басталған 않네요. сияқты. Мен қасыма Ниниді де алдым. Сәлем, сенің атың кім? Не дейсің, менің атым Нини. Йоу, жағдайың қалай, Нини? Сен өте әдемі көрінесің. 네. Emergency lip balm zone. 세 개나 있어요? Сенде 3 бальзам бар ма ерінге арналған? 거예요, 언니? Мен құрғап барам, құрғап барам. 오케이. Жарайды. 블링크가 Қалай ойлайсың, біздің фанаттарға бұл программа ұнайды ма? Әрине ұнайды. Мен Блинктердің шпионы болайын деп жатырмын. 라리사가 Лисаның ұйықтап жатқанын суретке түсіргім кеп жатыр. 언니! Мен сенің қасыңда болғаныма сондай қуаныштымын аяқ астынан. Біз енді осында бірге тұратын боламыз. Иә, 100 күнге. 100일 동안. Ура! Ура! 더 Қане, 신나게 қаттырақ қуанышты екенімізді көрсетейік. Мен неге шуды естіп тұрмын? 소리가 들려요? Бүгінгі күн өте ұзақ болды. 저기 채영이 Енді мен Чиёнмен тұрамын. Чиён менің көршім. 룸메이트가 되었습니다. 블링크 블링크. Достар, қазір мен барлық жарықты өшіремін. 모든 여러분, 이제 불 끈다. Сау болыңдар. 여기도 살짝 보여. 우와, 언니, 여기 view, 여기 진짜 예뻐. Ал мына жер әдемі болып көрініп тұр. 우리 방 진짜 예뻐. 불 꺼줘, 리사가. Қане, жарықты өшірейік. Сау болыңдар. 너무 좋다. Сондай керемет. Good night. Қайырлы түн. 오늘 우리 만나기로 했잖아요. 100명 선착순으로. 따봐요. 저희가 오늘 만나기로 한 곳은 상암 물빛 문화공원입니다. 팬들 진짜 좋아할 것 같아. 블링크를 위해 만들어야 해. 착착 되는 기분? 블링크 맛있게 먹겠지? 1주년 때 했던 거 또 할까? 사진 찍어주자. 폴라로이드 찍어줘. 좋아. 이제 가자, 우리 이제 빨리. Let's go, let's go, let's go. 비 오는데 비? 비 아니야, 비야, 비. 너무 춥겠다, 밖에서 지금 기다리고 있는데. 어떡하지?